Ілияс Жансүгіров. Күйші. Қамаудың хан ауылы қыр жағында, аңқытып Ақорданың бір жағында, күйші отыр домбыраны дүрілдетіп, құмар ғып тартқан күйдің ырғағына. Буынсыз он саусағы күй қағуға, көңіліне тыңдағанның от жағуға, бал тамған бармағынан домбырашы жан терге түсіп отыр мынау дуда. Күйшінің қошаметке көңілі тасып, бес бармақ майман қақты перне басып, толқынтып 90 күйді дүрілдетті, көңілді бірде шымшып, бірде қасып, екі шек жүрек жарып көңілі ашып, бірде ойнақ, бірде баяу сыбырласып, зарлы күй, ащы күйдің, тәтті күйдің, бәрінде лақылдатып төгіп шашып. Көңіренген бір мұңды күй даланы алды, табиғат тып-тыныш бола қалды. Қырдағы қоян құлан құлақ тігіп, қамыстан жолбарыс та ыңыранды. Күңіреніп асан қайғы күй толғанды, желмая желе жортып жерді шалды, Алатау, Алтай, Арқа, қырды сырды, аралап қоныс таппай күй зарланды. Алатау күй тыңдады ауылдай боп, тас балқып толқып жатты бауырдай боп, аңқылдап алтын күрек домбырадан құйып тұр жазғы жылы жауындай боп. Қағылды кейде бір күй дабылдай боп, бұрқырап кетті түтеп дауылдай боп, әлде күш, әлде дауыл, әлде ат шапқан, әйтеуір қырдан көшкен сарындай боп. Мұз еріп, қатты аяздың кәрі қайтып, қас батыр көңілі жұмсап, зәрі қайтып, майырылып ақ семсерлер қалайы боп, қажытты мұзбалақты күй мұңайтып. Құлпыртып бәйшешекті кетті шалқып, аққудай көкте күйлеп, көлде қалқып, ақтарып, лекілдетіп, лепілдетіп, талдырып, тамшылатып, сығып сарқып. Біресе ағытылып күй сылдырлап, тербетіп тыңдағанның көңілін ырғап, бұлақтай таудан тасып, тастан орғып, аңқылдап жатыр жосып сайды құлдап, күлдірлеп қоңыраудай күй сылқылдап, бота күй майман қақты үн былқылдап, қоғадай сылбырасып хан қарасы, намазға ұйығандай отыр тыңдап. Қаққанда деген күйді теріс қақпай, жым-жырт боп тына қалды желде соқпай, домбыра айналаға дүбір салды, адақтап жалғыз шапқан жүйрік аттай, тартқанда батыр күйін қорам сақтай, ақ түтек тұралама боран соқпай, ару боп ат артында қалмақ қызы, безектеп перне басты шынашақтай. Күй алды бақанастың қар өзегін, дауылдай бұрқыратып ебелегін, қара жер қалқып барып қата қалды, саймақтың суырғанда сары өзенін, үн қылып домбыраның өндіршегін, тіл қылып сөйлеп зарлап екі шегін, күңіреніп жұрттың көңілі түйе болды, шерткенде тойтан тартқан бозінгенін. Күн тыңдап кірмей тұрды ұясына, бұлт тыңдап мінбей тұрды тау басына, мақұлық жерде көкте маужырады, қараған бір жан болмай шаруасына. Суақпай жатты тоқтап арнасында, қарғалар қалқып қалды жар басында, сүйсініп домбыраны тыңдады жұрт, тырп етпей тілеулес боп зарласына. Қалмақтың қақты қара жорғасына, айналды ақ алмастар қорғасынға, мәжіліс міне осындай болып жатты, бір кеште хан Кененің ордасында. Хан орда, хан тағында, жайнап көркі, күй болып ұйып отыр есіл дерті, отырған құлағын сап құлай тыңдап, Кенеге үн бір сарын, күй бір келкі. Қоршаған хан қасында қошаметші, даяшы, төленгіті, би жендеті, ауылы Бақанастың өлкесінде арқадан Алатауға ауған беті. Өзінің ордасында батыр Кене, тарттырып домбыраны отыр Кене, қиялы домбырамен сыбырласып, жатқандай шабуыл не, жортуыл не, келелі кеңестер не, ақ найза не, не тоқтау толқып жатқан айдын көлге, көтерген абылайлап ала жалау, шақыртқы ту бола ма тозған елге. Абылай Көкшетауда көшелі хан, кәні кім ондай болды ұрпағынан? Ақ туын Абылайдың кім көтерді, алашта дүниеден көшкелі хан. Жау жорық болды заман жұрт шулаған, шаң беріп әр жерден бір қиқулаған, Абылай әруағым ала туын, көтерсем көтерілер өшкен ұран. Ойынан көшіп жатыр өткен күндер, Сарыарқа, Көкше таулар, жайық еділдер, көк шалғын керегедей желі тартқан, көзінен бұлаң қағып бұйра белдер. Ат сайлап, қылыш қайрап сарбаз ерлер, зеңбірек атаңғартқан найзагерлер, жарқылдап сыбызғылы күй тартқандай, Алатау берік қорған жұмақ жерлер. Көңілінен Кене ханның кірді ашқандай, домбыра ауған елге сырласқандай, ел қандай, арқа қандай, дұшпан қандай, ауған ел арт жағымен жауласқандай. Тастып көкірегін кек ашқандай, тынбасқа жауды жеңбей, жер жастанбай, нажағай ашуында жарқ-жұрқ ойнап, бұлтты бұрқыратып от шашқандай, көңілден керуендеп күй кешкендей, әркімнің өз көндімен тілдескендей, батыр да, хан да, қыз да, қазаншы да, бәрі бір домбыраға мінгескендей. Жып-жымжырт, тыңдағандар тіл кескендей, құрыштап құлақтарын үнгескендей, сылдырлап кейде қамыс, кейде бұлақ, қырдағы қоңыр түнде жыр көшкендей. Арыстан ашуланса арс ұрады, сескеніп жан-жануар жаншылады, желді аяқ шауып тұлпар топты жарса, саусақтар үсті-үстіне қамшылады. Салбырап тыңдап отыр домбыраны, домбыра көшіреді, қондырады. Күйші айдап көшкен елдің күйін тартып, қошамет болса қалай болдырады. Шаңқылдап бірде аспанда тау қыраны, күрпілдеп бірде бие саудырады, майдалап бірде қоңыр самал соғып, бұрқ-сарқ бірде нөсер жаудырады. Домбыра қарғалады, орғылады, манаурап тыңдаған жан салбырады, батырып күймен күнді көз байлатып, күйшінің күйін сонда қойдырады. Қарашаш ақылы дария алтын басы, әйелдің ақ сұңқары ханзадасы, өз басын мың қараға теңгермейтін Кененің кеңесінде ақылдасты. Дат, деді ханның өжет Қарашашы, немере хан Кененің қарындасы. Ханыша, не датың бар, деді Кене, аңырып тұрып қалды айналасы. Сырттан қыз сілкінгендей беріп сыртын, талайдың айдынымен алған сұрқын, иілді алдияр деп хан алдына, қалды үйіп үйдің іші, болды жұрт жым. Қамалым, хан данышпан Кенем құтым, менің де сыртым бүтін, ішім түтін, ордадан бұдан артық тілемеймін, бер маған осы адамды басы бүтін. Көтерді Кене ақырын қыздың басын, отырды майда сипап қара шашын, жолбарыс жымың қағып сылқ-сылқ күлді, Қарашаш жарлық күтіп керді қасын. Осы ма сұрағаның, Қарашашым? Қаласа, қалағанын алсын, алсын. Үйсіннің ерулігі болар бізге, бергенім басы бүтін, байлап басын. Жүйрік жан, маймыл күйші, сорлы маңдай, сөзіне түсінбеді қыздың қандай. Хан бердім басы бүтін дегеніңде, сұп-суық болды көңілі, мұз құйғандай. Не жазды бұл осындай іс қылғандай, не жөн бар хан осынша күш қылғандай. Әлде өңі, әлде түсі не жын соқты, өзіне отыр күйші ешбір нанбай. Алдияр, маған жарлық еткенің бе? Байланып басы бүтін кеткенім бе? Жіберді күйші сонда солқ-солқ жылап, сорғалап сортаң жасы беттерінде. Бердім мен ханышаға, деді Кене. Сатса да, сойса дағы өз еркінде. Екі емес хан жарлығы, десіп жатыр. Бұғыбай, Бақай, Бұқай дегендер де. Көрмеген бұрын орда неткен елсің, қылатын қызметің күй күйлерсің. Жау қуып отын алып су құймайсың, Құдайдан бұдан артық не тілерсің? Хан айтты, өкім болды, жансын, күйсін. Жігіттің жері Балқаш, руы үйсін. Жазығы домбыраны сөйлеткені, сонымен кете барды сорлы күйшің. Тыңдасын домбырамды хан тағында, деп келген сорлы күйші атағына. Айтылып хан жарлығы кете берді, қақтығып орданың бір шатағына. Ілініп ханның байлау матауына, азат бас айналды оңай ата құлға, күйшіні ертіп келіп есік ашты, мақпал бау мана тойған отауына. Алдияр ауызына азар түсті, алақтап алдартына назар түсті. Кіргендей болып кетті бір сарайға, алтын мен жібек жайған базар түсті. Ханыша мынау аппақ сазан түсті, көріңді Әзірейіл ажал түсті, жыланнан сырға салған жолбарыс қыз, сықылды жын патшасы тажал түсті. Адам ба осы отырған айдаһар ма, ауылдан ажал мені айдаған ба? Ақ көбек күй айтқаны осы болып, алдына жарлықпен хан байлаған ба? Анықта, аңғал көзім байқаңқыра, жоқ, өзі түсі жылы, пенде бұда. Сенікі сонау ірге, деді ханша. Орын ал, жайландағы тарт домбыра. Қалтырап буындары тұрып жүрек, жүгінді тізелерін тіреңкіреп, жаутаңдап екі көзі кемсең қағып, алдына ханышаның қылды тілек. Алдияр, ханша, не айтасың күйшім? Мен үйімді қашан көрем? Үйіңде нең қалды? Шешем, оны күй біледі. Сөз бітті, сонан әрі тілдескен жоқ. Қарашаш қайтуына күн кескен жоқ. Болғанда бүгін мұнда, ертең қайда, мекені Кене ханның бір көшкен жұрт. Арманын не боламын ішіндегі, шешкенін қыздың қалай түсінбеді. Ақырын айналамен танысты көз, айқындап төңіректің пішіндері. Ақ отау іші сырты зер кестелі, бір тозаң тимегенде ел көшкелі, қазына жібек жанат алтын күміс, не патша, не хандардың берместері. Үй іші сапсарала жапқан зері, ақ күміс ауыр тұрман кім зергері, ұстасы Көкшетаудың күміс жапқан, бақан тұр сырға қылып сәукелені. Қадаған бітеу үкі шым кестелі, түскиіз түрлентіп тұр керегені. Құс мамық атлас көрпе шайы жастық, жолбарыс аю жатқан іргелері. Үй іші қарсақ, түлкі, құндыз жанат, зер тоқып күміс шауып ойған манат, бөленген осы асылға қыз төсегі, күйдіріп көрген көздің жауын алады. Тауыс па, тотығыс па жасыл қанат, жарықтық жұмақ құсы қайда болады? Тұсында ханшаның ілулі тұр, нар кескен Аспахани қайқы болады. Ақ отау асыл бұйым тұмшаланды, бір үйге жия берген мұнша малды, қол жетпес қазынаны көрген шақта өзінің шекпеніне құсаланды. Жасауға үйге жиған көз байланды, жібекке алтын күміс көз майланды. Қыдырып күйші көзі түскен кезде айдаһар алдындағы қызға айналды. Қарақас, қылаң қабақ, керғұба қыз, қарашаш алмас аға құралай көз. Сырықтай ордадағы сымдай бойы, тал шыбық қыпша белдің өзі нағыз. Түлкі қыз қызыл алтай, кер марал қыз, ақ қоян, бозша байтал, ақшанар қыз, қымыздай балғашытқан тәтті қызға, жігіттер, бәріңізді ақ сұқтанарсыз. Жамылып орман ішік иығына, күлкі алып қалам қастың қиығына, оралтып шәй көйлекті судыратқан, мәсілер зер тоқытқан жұлығына. Молдайтқан ұшпақтағы хор қызы ма, періште, әлде пері, әлде жын ба, құлпырып қыздың беті албырайды, ұқсаған алтай түлкі жондығына. Күлкісі тау бұлағы төгілгендей, сөйлесе меруерт маржан себілгендей, алғандай жерден пішін деген сұлу көркіне көз тойынып семіргендей. Алдыңа бір алмағаш егілгендей, кер марал жусап өрген керілгендей, бойыңды ішпей жемей буымас қып, сөйлескен жүрегінен сөгілгендей. Алды жаз, ескек аңқып жел жүргендей, екі ерні ерте піскен бүлдіргендей, қасынан бір моланың жүріп кетсе, жыбырлап көрдегіге жан кіргендей. Бәйшешек балауса гүл балдырғандай, қаратып шырайына талдырғандай, суындай әбілхаят шөлдеп ішкен, лебізі сусыныңды қандырғандай, тамсантып ауызға бал алдырғандай, күйдіріп көкірегің от жандырғандай, қар кетіп қу жасарып аш тойынып, кәрі жан жігер бітіп жаңғырғандай. Жұтқанда Аспахани шарабынан, көрініп жұтқан шарап тамағынан, текті құс, теріс азу ақиық қыз, паң қыран, қыр тағысы жаралудан. Аң іздеп Алатаудың алабынан, тас түлек түлеп ұшқан балағыран, үстіне пенде батып кіре алмайтын, қаймығып қарауынан, қабағынан. Ақылмен, әруағымен елді билеп, кей-кейде кенегеде әкім сөйлеп, биі де, батыры да, қарасы да, Қарашаш айтты десе, мақұл жөндеп. Түйіліп кейде тастай ашу кернеп, жайдары кейде дарқан келсең кел деп, найзалып жау алдынан шықпаса да, айырып мақұл тентек дауды тергеп. Алып қаш кесірлі қыз ашу өргек, дария ақыл кесте сөзі тастан өрнек, жайдары жайран қаққан жаны бала, ән күйді ойын сауық еткен ермек. Айрылды күйшесінен қызды көріп, кірпігін қақпай қалды көзі төн. Адамның арғымағы осы шығар, пендеге бітеді екен мұнша көріп. Кер торы кәмшат киіп қасын керіп, жұқалап екі бетке еңлік беріп, тарт күйшім деп қаныша жарлық етті, қанғанда сусын ішіп бойы сергіп. Көңілі быж-тыж болған жаңа жылан, өзгеріп өзге арнаға кеткен құлап, ойында 90 күйдің бірі де жоқ, тантырап домбыраны отырып ұрап. Соққандай бейне пері талмау сұрап, түкіріп қайта-қайта тұрмай құлақ, не болып не қойғанын домбыраға ішінен отыр толғап, қыз да сынап. Домбыра әлі күнге жөнделмейді, күйлер жоқ, қыздың көркі көлбең дейді. Бақсыдай жыны буған буынды күй, жынданды, қыздан өзге күй келмейді. Жүйрікке тышқан тиді жүгірмейді, домбыра таңқ-тұңқ етіп күй білмейді. Не пұшық, не мысық боп, не күшік боп, мыңқылдап шәуілдейді, мәуілдейді. Сарыөзен теріс қақпай інген де жоқ, қалмақ қыз қара жорға мінген де жоқ. Есалаң ескі күйдің бірі түспей, не тартып, не қойғанын білген де жоқ. Саусақтар шаппақ түгіл желген де жоқ, пернеге әлі бір күй келген де жоқ. Ханша қарсы алдында күтіп отыр, тартасың енді қашан деген де жоқ. Жіберді бір мезетте қағып-қағып, тасқындап тыңнан бір күй қосылдағып, байырғы 90 күйдің бірі де жоқ, жаңа күй жаңа жолмен кетті лағып. Саусақтар ойнап орғып, қаздан қағып, суырып ішек тілін мұңын шағып, жүйріктің шыны күйі келгенінде шығаннан шыға шаппай тұрсың нағып. Асқақтап кейде күйді көкке өрлетіп, алыстап, шырқап, сілтеп, әрі кетіп, қайырып, қалықтатып, қайта оралтып, бірден бір ақырын-ақырын төмендетіп, ызғытып, өлкөрлетіп, баяулатып, соқтырып кейде боран дауылдатып, көңілдің асқарынан тұмандайдап, артынан нөсерлетіп, жауындатып, ұшырып жер бетімен жазық қайдап, бұрқылдап бірде әлсіреп, бірде қайнап, құмайдай түлкі қуған құлдыраңдап, қырандай түлкі алатын көзі жайнап, бурадай кейде аузын қарш-қарш шайнап, ойнақтап, оқ жыландай андағайлап, тұлпардай жер тарпыған пысқырынып, жорғадай майда дауыс кейде маймақ, қызарып екі көзі қыз көргендей, кел кешке күтемін деп сөз бергендей, жете алмай айнал соқтап жүргеніңде, жеңгесін жауабымен жібергендей, ай жарық, ауыл арты кім жүргендей, қызғанып қыз дауылдың итіргендей, атқанша таң талдырып ашық жар жоқ, сарғайтып сарылтып күй өртенгендей, құмарғып қаныша қыз күйдіргендей, құбылып ол да өзі үшін түйдіргендей, үстінде құс төсектің құшағына ап, ерінен ып-ыстық қып сүйдіргендей. Аққу қыз айдын көлге шомылғандай, лашын құс өз бойынан қорынғандай, үніндей домбыраның дүрілдетіп, көк тұйғын қуға түсіп соғылғандай, дауасыз дертке ұшырап ауырғандай, жарылып жүректен қан ағылғандай, ойбайдың орайына асық жарлап, сарылтып сары ауру сағынғандай. Күй төкті, күшті қатты құмарланған, көзі жоқ, орны қалды мұнарланған, әлде қыз, әлде аққу, әлде марал, алдында бір сұлу тұр, жоғарланған. Күй жүйрік кейде түнде сылаңдаған, қашаған қыз алдында қылаңдаған, құрықтап жетегіне ап жортады күй, арт аттан жер күңірентіп ұрандаған. Кейде күй қыран болып қылмаңдаған, алдынан қызыл алтай бұлаңдаған, саңқылдап домбырадан бір құмар күй, сағынып сар балақты жұмарланған. Бұлбұл боп кейде қақсап таңда зарлап, Торғай боп аспанды ұшып көкте шарлап, басына аққу киіп дуана боп, қасына ханшаның кеп тұр сарнап. Дуана ақтап отыр, я Аллай хақ, сарынын ішіндегі шерге жалғап, ойнақтап қара дауыл соқты қырдан, ебелек ел алдымен қашты қаңбақ. Безектеп бір өткір күй құлдырады, күйшінің көзінде қыз болдырады, тамызда таңдай кеуіп талды күйші, бір бұлақ мөлдіреген сылдырады, ауырып домбыра да ыңыранды, санасыз саусақ қаңғып қыдырады, бірде сып, бірде суып, күйіп жанып, жүректей сандыраған күй жынданды, қияңдап кетті мініп қиялына, ондайда қиял бойын жияды ма? Ұмытып қайда екенін, кім екенін, быж-тыж боп отыр сорлы қыз алдында, әлде қыз, әлде түлкі, кім алдымда? Үстіне не боп кеттім, құлармын ба? Әлде өңім, әлде түсім, қайда кеттім? Ойпырмау, бар ма жоқ па көз орнымда? А, білдім, аққу екен қыз пернелі, қыран боп көлден қағып сілкермеді, құс болмай қыз боп шықса құшағымап, бетіне қалампырды бүркермеді. Қыз екен, ақ тамағын сүйермеді, 60 жыл асығына күйермеді, көрінбей тірі жанға жүру үшін құс кебін перілердің киермеді. Құс кепті пері болып көкте қалқып, Алатау үстінде ұшсам көз алартып, іздесем мына қызды ойдан қырдан, көрінсе жерден бір күн көзім тартып, бұрқырап алай түлей дауылдатып, үскіріп нөсерлетіп жауындатып, аспаннан тіке түсіп алар ма еді, ауылын Кенеханың бауырымдатып, аялап, ақырын ұстап, алып ұшып, бауырға басып алып кетсем қысып, жерінен 7 дария арман өтіп, апарып алтын тауда жатсам құшып, қуа алмай жердегілер ізге түсіп, қалар ек жете алмасқа бізге түсіп, жер соғып қанатымен хан қалар ед, тек қана құмалақ сап іздетісіп. Апырмай, пері болмай құс болмадым, құс болып осы қызға түс болмадым, сонарда құмай болып қуып алмай, қу басым құр сандалдың, түк болмадың. Апырау, жел боп неге жаралмадым, қасына кісі болып бара алмадым, жыбырлап ертеңді кеш аймалақтап, бетінен сүймес пе еді самалдарым. Су болсам сылдыр қаққан ием иіп, жүрер ем денесіне әбден тиіп, жуынып меніменен жүрмес пе еді, алмас па ем екі беттен шөп-шөп сүйіп. Су болмай, түлкі болсам орман иық, қыз кисе қызылымнан ішік жиып, жамылтып үстіндегі ішігіндей, құшақтап алсам әттең жүрсе киіп. Болмадым ең болмаса аспанда күн, елжіреп анда-санда қарайтұғын, жалындап кешке жақын таудан ассам, бір бұрып қаратпас па ем бетін мұңын. Болмадым әлде күміс, әлде алтының, білезік білегіңе салатұғын, болмадым тым болмаса қауырсыны, тотықұс сонау тұрған қанатыңның. Қарар ма ед, әлде көкте жұлдыз болсам, киер ме ед, кәмшатына құндыз болсам, оймақтай аузынан жұтылар ем, ашыған ашығыма қымыз болсам. От болып ең болмаса маздамадым, күйдіре жақындаса жаздамадым, осыған жарық қылып жылындырып, қызметін істемедім азғана күн. Па шіркін, құдіретім бұған келсе, мұқтаж боп қалар еді бұл да менше. Жел, қымыз, жұлдыз, шуақ, от, су болсам, болмадым, мұның бірі құдіретім жоқ. Бұл менен айырылар ма ед өмірімше, сарылып ізге түстім індету жоқ. Ішімді уа дариға қайдан білсін, айтуға өмірімше менде тіл жоқ. Жүргенім дәулет бекен құр күйші боп, мен дағы жігітпін ғой, құл иісім жоқ. Тумаған төре заттан сорым дағы, туғаным әттеген ай, сары үйсін боп. Келгенде осы араға қиял мұқап, жүйрік ой тоқырады жарға тақап, қаңғыбас қиялға ерген адасқан күй, сүймеңдеп балдырғандай қақты шоқақ. Ханыша қарай қолды шын таңырқап, өйткені қалған екен күй байырқап. Тізгінін қайта жинап қамшы басып, жөнелді жазған жүйрік қайта шырқап, сабаулап кетті дағы дірілдетіп, желдіртіп, маймаңдатып, дүрілдетіп, бірде құс, бірде құмай жігіт болып, жетелеп бәрі қызға жүр-жүрлетіп, төпелеп тағы шапты дүбірлетіп, ақсады тойтырақтап кібірлетіп, түсінген күй тіліне ханшайым, қой күйшім, жетер деді жымың етіп. Осылай өте берді талай күндер. Шертілді шер шығарған талай күйлер, Айырылып 90 күйден қалды күйші, бірақ күй билеп алып күндер түндер. Пәлен деп бастаса да мынау күйлер, сындырап өзге жаққа саусақ билер, айналып қыздың күйін қылмыңдатып, қалмайды бастап тартқан күйден сүлдер. Бірақ күй, қыз күйігі қарашаштың, ханыша есін алып есіл жастың, күйшінің көңілінен соққан дауыл, лапылдап жүрегінен тасқан тасқын. Шерткені сандырағы қызғамастың, қызығу алмасына алмағаштың, айырылып 90 күйдің торабынан, қаңғырған өзге жақта бұл бір қашқын. Егерде домбырал деп айта қалды, бір күйді бас аяғы қайталайды. Ой бауырым, ақсақ құлан, қос келіншек, сандырап бұның бірін тарта алмайды. Тартпайды даңғыл күйді тайқайлайды, сүзгілеп өзге бір күй анталайды. Жүрегі қолын қағып қыз жетелеп, кеткенін өзі қайда байқамайды. Тайпалып жорға болып салдырған күй, мейірін тыңдағанның қандырған күй, тартқанда зарылдатып, соңқылдатып, аққуды аспандағы қондырған күй, лапылдап, мұз көңілді күйдірген күй, балқытып мұз жүректі сүйдірген күй, тастып тас емшекті тағдыр болған, бота боп нар інгенді идірген күй. Қажытып қам көңілді жылатқан күй, бекітіп жылағанды жұбатқан күй, пәлен деп бір ауыз сөз айтпаса да әркімнің өз көңіліне тіл қатқан күй, жорға күй, жолдашаңы бұрқыраған, жалын күй көкке шапшып лыпылдаған, кәріні бала қылып ойнатқан күй, бұлақ күй сусағанға сыңқылдаған, тәтті күй, құмарлық күй сылқылдаған, ауру асық дертпен ыңқылдаған, домбыра қарашашты қайыстырды, бір тілмен ертеңді кеш қыңқылдаған. Соққан жел айдын көлді шайқамас па, мүмкін бе күйдің тілін байқамасқа, құрышына қыз құлақтың қақсай-қақсай, домбыра өз арманын айта алмас па? Абанық күйдің тілі қарашашқа, күй өткір ағалмастай түскен тасқа, мысқалдап қыз көңіліне ауын жайды, қалмады ханшаға құламасқа. Ханша анда-санда шерттіреді, ол дағы екі шектен өрттіледі, қоймады домбыра да сарнай-сарнай, ішіне қарашаштың дерт кіреді. Қарашаш зеріккенде тарттырады, қағынтып, жындандырып қақтырады, сорлыны қалшылдатып күй безгегі, күйшіні қара терге баттырады. Тарттырып, іші пысса күй тыңдады, күй шіркін ылпылдады, бипындады, күйшінің ауруы күйден жұғып, жыбыршып ханша да күй тыңдады. Дәмденіп шерлі күйі салқындады, жалынған жалынды бір жыр тыңдады, жыбырлап сыбырласып бір тәтті күй ханша домбырадан сыр тыңдады. Белгілі ханшаға күй мазмұны, қызық бар, қыз қызықтар деген тілі, ойғайдап ханшаны қырға қуып әкетті, қызды қағып күйдің жыны. Тартылған бір тәтті күй күні түні, қытықтап ертеңді кеш күйдің үні, бірде бал, бірде шарап кезек беріп, жуып жүр қыз жүрегін күй сылдыры. Ол дағы екіленді домбыраға, домбыра қақсай бермей болдыра ма, тартпа деп күйді кейде тоқтатады, өйтпесе ышқынған күй оңдыра ма, жынды күй жылыта ма, тоңдыра ма, көшіріп қыз көңілін қондыра ма, қаһарлы ханшаға көлеңке жоқ, ал өкпе болды кетті ол бір бала. Тарт, тарт деп алағызып кейде шалқып, күй тыңдап отырады бойы балқып, қызықтап қиялымен күйге толқып, үһілеп кейде шерін іштен сарқып, сапылдап кейде көңілі көлдей толқып, асқақтап кейде сөйлеп желе жортып, түйткілді әлденені ойға алғандай, ышқынып өз-өзінен кейде қорқып, апырмай, неткен жігіт күйі тәтті, күй бар ма екен күйігі мұнша қатты, өмірдің бар қызығы домбыра екен, жалмап жеп жүрегімді қайда тартты, күй тәтті-ау, көк балбырап күн мұнартты, күңгіртіне көлеңкені күн ұзартты, от алды Алатауды кешкірді-ау күн, әлде күн, әлде көкті күй қызартты. Маймыл ма саусақтары неткен епті, осындай тәтті күйді қайда шертті, міндіріп домбыраға ап кеткендей, күй шіркін көкке ұшырып кетсен етті. Бұлақ па мынау күйі сылдыр етті, барады жүректегі жуып дертті, егіліп қайыршақтай жұмсардым ба, қайратым қара тастай қайда кетті. Беу шіркін, таудың күйі, тастың күйі, Құмартқан бір нәрсеге мастың күйі, сылқылдақ міне бір күй тым тәтті екен, қосылып қызықтаған жастың күйі. Соғады кейде суық мұздың күйі, мұз жатқан қарлы алатау құздың күйі. Осақ қой жаза басып жаңылмасам, толғанған жар сағынып қыздың күйі. Беу жаным, жігіт екен, бағлан торы, безектеп не қылмақшы мынау қолы? Есіл ер хан боп неге тумады екен, қарадан неге туған алда сорлы? Түх, шіркін, мынау бір күй неткен оңды, балқыттау ішіме бір жылу толды. Хан ием тағындағар мұны берген, бұлбұлым, бұл байғұзым күйшім болды. Бұл сорлы дулат бекен үйсін бекен, күйшім боп өміріне жүрсін бекен. Сүйкімді жігіттің бұл бұлбұлы ғой, қарашаш осы ғана тисін бекен. Бұл сорлы күйді неге үйренді екен, күй ата бұған дарын жүрген бекен? Қарашаш мұны қалап алдым десе, хан кене намыстанбай тидер мекен? Жоқ болмас. Ауырдым ба, жындандым ба, қараға хан затымды былғармын ба? Бұл менің басыбайлы бір маймылым, тиюге енді маған құл қалды ма? Қарайтып хан басымды итіме исем, аузыма тас толмай ма мұны сүйсем? Сұлтандай сүйегімді сындырмаспын, өзіме өз ауруым жансам күйсем. Аузыңа сорлы бейбақ ерік берсең, айтқанын домбыраның сөйлеп көрсең, алдамай, басыңды алып алдаспаным, жазаңды не істеген біліп өлсең. Соқ жігіт, соқ, соқ жігіт, күйіңді тарт, тоқтатпа, тарт дегенім қылғаным шарт. Толғауы 90 күйдің бір-ақ күй бар, сылқылдат, бастыр, бастыр, қадалт, қадалт. Соқ жігіт, соқ, соқ жігіт, күйіңді тарт, лапылдат, жандыр, күйдір, құмарт, құмарт, безілдет, сарнат, сарлат, үздіктірші, керек жоқ, лақтыр әрі, қысқарт, қысқарт. Қаныша осылайша ауырғандай, ақласа кейде демі таудырғандай, жатады күйді тыңдап кейде жылап, жастыққа жылы жаңбыр жаудырғандай. Қояр ма жалын күйге жан жынданбай, бейжай боп жалғыз өзін жау қуғандай, еріксіз домбыраны тыңдай-тыңдай, қалады айдалада қаңғырғандай. Күнде күй, күнде думан қыз алдында, ханыша ішін жармай өз салтында, төпелеп домбырасын күйші де жүр, күйімен жұдырық қып хан артында, оңаша ханышайым отауында, отауы оңашалау ортауылда, үстіне рұқсатсыз жан кірмейді, жалғыз-ақ домбырашы жатады онда. Артында келе жатқан орыс барда, аулына Кене ханның қоныс бар ма? Бұл жерде бүгін болса ертең де жоқ, сақ болып тиетін жау соғыстарға. Су қатып, сүңгі тұрған боқырауда, беттеді Кенесары Алатауға, Қаройға дулат жатқан жаппай қонды, жайлы деп осы араны мал қыстауға. Осы өлке қыбырлаған қалың дулат, қарсы алды хан келуін улап-шулап, той қылып ерулікке бие сойып, қонақ қып хан ауылы жатыр қунап. Топ-топ боп амандасып, құрттай қайнап, ат сыйлап, әруағына атан байлап, Кенені алдиярлап хан көтеріп, ат тұрман сарбаздарға сойыс сайлап. Шақырып әр ақсақал ерулікке, жүзіп жүр келген мейман қымыз етке, күнде той, күнде жиын Кене маңы, масайрап мәз болған жан сый құрметке. Кісі бар бір белгілі бұ дулатқа, Әлімқұл дейтұғын бір әлді датқа, ауылы Әлімқұлдың бір мол суат, әйгілі ұлы жүзде жақын жатқа, жағымды және дөзі Қоқан жаққа, мансапты жинап зекет апармаққа, дулаттың бір түсетін төбесі деп, Кене хан келген жанап осы әруаққа. Әлімқұл Кене ханды қылды қонақ, істелген сый құрметтің міні жоғақ. Бай батыр датқа ақсақал хан сарбаздар, сыйласып бірін-бірі елді тонап. Сойылып жатқан малды біреу бағат, әне анау қараш үйлер отын шабат, от жағып ет пісірген міне біреу, бүрсеңдеп қызыл сирақ дір-дір қағат. Іргелі ел үйсін дулат қонысында, келген жоқ бұған әлі орысың да, Кенеге ірге болып жатыр дулат, Қаройдың көңірсінген қобысында, аман ел аумай жатқан қонысында, жетеді менмендікке сонысы да, қарада өргөкірек болмай ма екен, төрені теңгермейтін қонышына. Баласы Әлімқұлдың Сапақ мырза, Бір сылқым құрық бермес асау болды. Құс салып, ит жүгірткен бай баласы ойнақтап бәйге сұрат тақымында. Өз көңілін өрге айдаған балап мыңға, ұқсаған бол да қасқыр Әлімқұлға, қайтпаған жаннан беті алғыр жігіт, қырғидай қиын тиген қызғырқынға. Іргелі ел, ұлы жүзбін жағалымын, дегенмен жиып бәрін алабының, Әлімқұл ат шаптырып думан қылды, әруақтап жапсар қонған хан ауылын. Бастары дулаттағы бар жақсының, қосылып тойдағы аяқ табақшының, бірі боп құрмет қылды Кене ханға, бәйгеден келтірді өзі сапақ сұрын. Айтысқан қараймыз ба біз ақынға, атылсын ақ жамбылар сырғауылда. Алыптар бірін-бірі алып ұрсын, не қажет мұның бәрін теріп мұнда. Кене хан разы болып қылған сыйға, білдірді разылығын Әлімқұлға, қарашаш нөкерімен, күйшісімен, сауықтап салтанатпен қайтты ауылға. Жалындап Алатаудың күні батты, босатып күн таласқан жіберді атты. Отаудың оты маздап жағылғанда, ханыша домбыраны тарт деп айтты. Қарашаш тыңдап отыр күйді тәтті, етіне түскен күйші аңыратты, қыз жанын бір суытып, бір ысытып, ышқынтып, ішекпенен ішін тартты. Домбыра лапылдатты, жалындатты, жалынып қызға жылап монтан қақты, ауырып ауыр оймен тыңдай-тыңдай, ауғанда түн ортасы қыз да жатты. Ақ отау ай туғандай айдалада, жап-жарық отау іші ай самала, ұйқы жоқ ханышада, күйші де ояу, күй тыңдап жатқан жанда жай бола ма? Жердегі отау көктегі ай бола ма? Күйден бас көп тыңдаса айнала ма? Оңаша отаудағы қыз жігітте шертілген күйден бөлек ой бола ма? Ойлатқан осыларды жалынды күй, бір тілді, бір белгілі сарынды күй, ермегі қыз жігіттің екшекте, өлтірген өртей-өртей жанын бір күй, қиналып домбырада ыңранған күй, бос шауып бет алдына ырғалған күй, құмартып құмай болып түлкі қуып, қызығып қыз көзіне қырланған күй, жандырып қыз күйігі сырланған күй, тіл қатпай үн қатумен ұрланған күй, сүйсем деп ақ тамақты алдындағы албыртып асықтықпен жынданған күй, алдынан қанышаның табылған күй, дауасыз дертке ұшырап ауырған күй, жұқтырып жүрегінің ауруын өртіне қызды салып жандырған күй, жалындап жанын өртеп сарылған күй, қылқылдап қызға қатты жалынған күй, ертегеш маза бермей, маза бермей, ақылап арманы да жарылған күй. Қойса да құлағында баяғы күй, от болып өртенгенде мынау ақ үй, қырық аунап қыз жатады төсегінде, жандырып, үхілетіп жаңағы күй. Батпайды күйші байғұс үхілеуге, ол жатыр іш өртенген күйік кеуде, толғанып 90 ойда таң атырат, ұмтылып анда-санда әлденеге, апырмай, тұрсам бекен, барсам бекен, өлімді өз мойныма алсам бекен, болмаса өміріме шерін тартып, өртеніп күймен бірге жансам бекен. Бір кезде қыз төсегі сылдыр етті, жатқан қыз кірпік қақпай қыбыр етті, келді де қыз қасына бір көлеңке, ақырын ханыша деп сыбыр етті. Аю қыз ашуланып бұрқ-сарқ етті, наркескен қыз қолында жарқ-жұрқ етті, кім өліп кім қалғаны мағлұм емес, әйтеуір үй есігі сарт-сұрт етті. Бұрқырап ашық аспан кетті қайнап, найзағай шатыр-шытыр нөсерді айдап, дауылдап жер сілкініп, тау күрсініп, боп кетті қап-қараңғы көзді байлап, сарбаздар сайлап мініп өңкей саңлақ, зеңбірек күрс-күрс атқан гу-гу сайғақ, күйшінің басы айналып кетті осылай, қалтырап қалды сорлы тілін шайнап. Ай құлап аспандағы соқты жерді, отаудан дүр-дүр етіп тұрды пері, төсекте қыз киініп жатқанында айдаһар ысқырынған секілденді. Сілкініп қаһарлы қыз түрегелді, шаңқ етіп жатқан елді ду көтерді, күйшінің шыбыны ұшты, қалш-қалш етті, шығарып самайынан шып-шып дерді. Апырмау, әлде біреу, әлде мен бе? Алжастым, әлде менің көлеңкем бе? Қасында ханшаның жалғыз мен ақ, барады кімнің аузы мен демеуге. Кеттім ау, мен ұшырап бір кеселге, бардым ау өзім анық білмесем де, азғырдың әзәзілдей сұм домбыра, қу басым күйге сенбе, күйге сенбе. Қасына қалай бардым қара шаштың, аяғым сынып қалғыр қалай бастың, өзімді оққа байлап отын айдап, есуас міне адастың, қақпан бастың. Жындандым, ажал айдап жаннан кешіп, ақ сапы кетпес пе екен ішім десіп. Алдына хан кененін алып келіп, басымды алдаспанмен алар кесіп. Қорқа ғой бірден бірге өсіп өршіп, болдырған босаң аттай үсті тершіп, жоғалып жарық дүние отыр күйші, қоштасып өз жанымен өзі көрісіп. Қыраңғы шаңқылдады ашу өрлеп, қайдасың қырлығырлар, шапшаң кел деп. Манаурап шарт ұйқыда жатқан ауыл у-шу боп оянысты кетті кернеп. Жиылып тұр отауда өңшең жендет, қайнап тұр қара шаштың кегі кернеп, сыйғызып бір қауызға жанның бәрін, әлгіні тез қолыма ұстап бер деп. Бармыз ба, дүниеде жоғалдық па, бар болсақ отбасында омалдық па, қайдасың хан Абылай әруағың, кетті ме мендей балаң құрбандыққа, тұрмаймын құса болып бұл қылыққа, итшілік, жігітшілік, тырғылыққа, сұлтанның сүйегіне лайық па, ханзада қалай шыдар бұл қорлыққа? Абылайдың жасыды ма асылғаны, осы ма хан аулының шашылғаны, әруағын Абылайдың мұнша қорлап, қай қазақ қай заманда басын дәлі? Ит иіскеп есігімнің ашылғаны, қарадан хан төмендеп басылғаны, ауып жүр Кенесары дегені ғой, жау алып жағамыздан басынғаны. Талай ғып ілемін деп ақсұңқарға, ұмтылған екен кәні қашан қарға, тіміскіп ит шошқалар із басуға, жолбарыс айналды ма нашарлауға. Ер қайда, әруақ қайда, намыс қайда, жау шапты ауылыңды Алатауда, сүйретіп итті алдымнан басып кеспей, құрғырлар неге тұрсың шаппай жауға? Дабырлап, жүгірісіп, жосып түнде, бүлінді хан ауылы осы түнде, қуырып бидайықтай жұртты иіріп, ханыша тұр ашудың әл үстінде. Сән талақ пері қаққан сен жүрсің бе? Деп біреу таптап берді сары үйсінге. Ақырып о жендетін қыз тоқтатты. Қолыңды қоқаңдатпа, деп күйшіме. Тауып бер өз қолыма жазалыны, таныдым Әлімқұлдың шолжаң ұлы. Қыл мойнын өз қолыммен қиып алам, бітеді сонда оның таза құны. Тез келтір өз алдыма дозақыны, мен оған көрсетейін мазақыны. Әруағын Абылайдың қорламасқа, үлгі алсын мұнан былай қазақ ұлы. Қоймаймын көрге кірсе ондай құлды, тап шапшаң, таң атырмай, деп ақырды. Қазақтың кәрі күні бұрынғы өткен, туғызған талай мұндай дарақыны, қалтырап иман айтып күйші тұрды, қысылып маңдайынан тер сыпырды. Сапағы Әлімқұлдың деген кезде, үх деп күйші байғұс жан шақырды. Таң көркем, күзді күнгі қырдан атқан, тас емес, қара қатқан, құмдар қатқан, тәжім ғып келіншектей шөптің басы оранып ақ күміске қараулатқан. Ауылы Кене ханның өре тұрған, өргізген бәрін қойдай қызан тұрған, ауылдың алдындағы бір төбеге жиылып жатыр адам ойдан қырдан. Бір дауыс осы таңда саңқылдаған, мысық боп бұл дауысты жан тыңдаған, иіріп бір шыбықпен жүр қарашаш, астында ақ бозатпен жарқылдаған. Сарбаздар саңлақ мінген шоғырланған, жасақтар жалаң қаққан жауға арналған, семсерлі сері талай найзагерлер, болаттар тас тілеуге ожарланған. Тізіліп сапқа тұрған тірі садақ, ақ сары алдаспандар жалақ-жалақ, сықылды ержан науан ерлер де жүр, мұзбалақ, қаңтардағы қырау қабақ, жиылды жасанған қол жауған талап, күрілдеп көкжалдары көз қанталап, зеңбірек ырғақталып азар шөкті, ауылына Әлімқұлдың аузы қарап. Дүркіреп жанның бәрі жау дескендей, жау жетті ел шетіне әу дескендей, тұяқтан тасырлаған дабыл қағып, қара жер дүбір қақты дөң көшкендей. Үстінде ақ бозаттың зәр кешкендей, біреуге бүгін ажал бар дескендей, көлденең көп алдында тұр ханыша, алмас қыз түсі суық нар кескендей. Дауысы зеңбіректей жерді жарып, алмасты Аспахани қолына алып, ширағып шыдамы жоқ тұр ханыша, у жеген бурыл пері порымданып, жер тарпып жел саңлақтар дүмбір қағып, оқыранып кісінесе күмбір қағып, ұрыны қанды мойын қолға бер деп, дулатқа тұрғандары кісі салып, басынып, басып, жаншып хан аулына, сұқсын ба басын итше Сапақ мырза. Дулаттың битті балақ датқасына, деген кім хан әруағын бұлай былға, шапқындап шабар кетті Әлімқұлға, алдында шабуылдың тіл қатуға, жауабын кешіктірмей берсін жылдам, жанжалды тыншыту ма, ұлғайту ма? Уа датқа, хан жіберді үйдемісің, сөкпеңіз онша ерте жүрген үшін, Теп-тегіс хан ауылы ат үстінде, бүлінді жаны сізден күйген үшін, ханша күйініп тұр сіздер үшін, отауын бір текеңіз сүзген үшін, жиылды жасақ бізбен жауласуға, ел емес, жау деп күдер үзген үшін, сарбаздар саңлақ мінді жауға балап, түйілді сізге таман қырау қабақ, қорқау боп қонағыңыз шапқалы тұр, ыңыранды сілкінді тау, тебіренді әруақ, сіресті сізге қарай сірі садақ, асынды ақ алмастар алтын садақ, тұр датқа төбеге шық, тұрғанын көр, аулыңа зеңбіректің аузы қарап, айтқаным айт дегені міне сізге, сияқты көрінеді кінә сізде, түйілді ақиықтың тас түлегі, тапжылтпай түсетінін білесіз де, қайтерді енді өзіңіз түйесіз де, шабылып бекер босқа күйесіз бе, осынан ел шабысып кете барса, тимей ме талай таяқ күнә сізге. Шыдап тұр сізді күтіп ханша азар, көп енді кешіксеңіз уақыт озар, құрыстап жай түсуге күн айналды. Айтқаным мезгіл емес, мұны созар, жіберді мені сізге бер деп хабар, сіздерге жай қалмады көлбек қағар, некенін ашуының көріп тұрсың, тезірек тіл бермесең аулың шабар. Әлімқұл састы қатты сабыр қалмай, оңай ма құлайтын құс кене хандай. Егерде тез уытын тарқатпаса, үйтіліп датқа ауылының кетуі оңай. Апырмау, бұл сұмдықтың мәні қалай, ханзада қамырықты неден олай? Ақсарбас айттым алла, қақ пәледен, медет бер мен сыйындым пірлер талай. Әлде хан өкпелі ме ерулікке, көңіліне кеше күтпей жібердік пе? Қақтығып біздің елдің бір баласы ауылына атпен барып жүргендік пе? Ағаттық ісімізді білмедік пе? Көңілім бір нәрседен кірледік пе? Сықылды сиыр мінез жаман елміз, орданың бір жеріне сүйкендік пе? Хан әлде бұл дулатқа кекті ме екен? Бір хабар жамандаған жетті ме екен? Қатыннан, не баладан, не малшыдан білместік бір оқыстық өтті ме екен? Алды тар, ашу ожар, екпін екен, жіберген жарлығы тым өткір екен, арқаның арыстаны Абылайдың әруағы үстімізге шөкті ме екен? Шабыңдар жылдам үйсін дуылатты, тез келсін пәлен датқа түгенше би, ауылы жай түскендей Әлімқұлдың басына дулаттардың түсті-ау бір күй. Нән, ноян, жуан, жүйрік, сандақ ылғи, жиналды Әлімқұлға датқа мен би, үйсіннің өңшең құсы ұшып жетті, тау бүркіт күшігендер мықи қырғи. Салбырап дулат үйсін сақалдары, төбеде тұрған қолға тақау барды. Уа, алдияр, алдияр, жер шайқаса төбеге, жел шайқаса төреге дегенді айтып, сөз бастап бір майталман мақалдады. Қарашаш қалды зекіп майталманды, майталман одан артық айта алмады. Тіліңді кесіп алып тастайын ба дегенде бидің көзі жаутаңдады. Сөз бекен сұрағаным, жан ашуы, қу тілмен дағды қыпсың арбасуды, дулаттың датқасынан сұрап тұрмын, қорланған теңесін деп хан басымды. Көрмеген тентексіңдер тіл кесуді, жоғалтып бұзылған ел рәсімді, сақалдар осы тұрған біле ме екен, тентекке жаза, өлгенге құн кесуді. Келіпті сақалдарың сүйретіліп, датқаның тіліне әбден үйретіліп, күпініп көшпей қонбай сасық дулат, семіріп алыпсыңдар үйде отырып, сенімен ел болмаймыз бірге отырып. Сыйладың табағыңа у толтырып, әруағын Абылайдың кім таптады, қалды ма қу тілдерің күрметіліп. Би емес, бұзғанның қуатысың, тентектің теліменен суатысың, ер болсаң тентек қайда, билік қайда, жүрсіңдер Әлімқұлдың мият үшін. Келгендер үйсінбісің, дулатпысың, бәрің де Әлімқұлдың миятысың. Ел болсаң қанды мойын ұрымды бер, датқаның кестелемей ұятсın. Алдияр бас тақсырлап, қойдай шулап, алдында ханышаның тұрды дулат. Не болып, не қойғанын білмей тұрмыз. Міне бас, тентек болсақ, кәрің тарқат. Қарашаш дедізіңмен бәрің де қайт. Әділ кел, Әлімқұлға болмай мият. Сияңды сапақ итің кірді үйіме, алып кел айыпкерді алдыма тарт. Десеңдер шабылмасын ауылыңды, құрбан қыл, ел бүлдірген сұм құлыңды. Көзіме кешіктірмей көрсет менің албасты қызға келгіш моңғолыңды. Ол итке кигіз арнап құл киімді, күйе жақ мойнына іл құрымды. Әкеліп қарашашты үш айналдыр, мықтап тақ мойнына шылбырыңды. Ауылды айналдырып әкел маған, жау болмай өзге болсаң елге ұқсаған. Алдымнан жетектеліп өтсін сапақ, сертім сол, өз қолымнан мойнын шабам. Осыны істемесем не сөз маған, сапақсыз бері таман баспақ адам. Шаңдатып шаңырағыңа қобыз тартып, Әлімқұл абылайлап аулың шабам. Болсаңдар осы тұрған елдің басы, жауаптың осы айтылған айналасы, әруағын Абылайдың тұрмын жоқтап, осы елдің қорлағанға құл тумасы. Барыңдар, би болсаңдар бітім осы, бүлінбес ел ішінің бүтін осы. Кетсе де көрге кіріп кешікпесін, төбеден уәдені күту осы. Алдияр, бас тақсырлап шулай-шулай, тентекті табамыз деп болса мұндай, жығылды жапырыла желден соққан, сықылды өңшең үйсін сасыры қурай. Мойнына су төгіліп билер талай, болар деп болсымдықтың арты қалай, ұйлыққан сең үстінде қойдай қорқып, дулаттар қайтты ізімен кейін қарай. Аулында Әлімқұлдың топыр жиын, қамалған жол таба алмай соқыр жиын, үстіне үйсін дулат жай түскендей, салмағы хан Кененің болды-ау қиын. Әлімқұл қайтып көрсін ханның үйін, ылайсаң дейін десе менмен сейін, немесе ер көтерер қылық босы, бұл дағы шертті ішінен бебеу күйін. Жалғанда бұдан артық қорлық бар ма? Кім шыдар мұндай өкім зорлықтарға? Шапқызып өз баласын тұрған кім бар? Тентекті мақұл деуді жолғыптар ма? Мұндай іс жаушылықты жаңғыртпай ма? Қараны қаһарланса хан құртпай ма? Хан басын қара қорлап кете берсе, тиюсыз елге бір заң орнықпай ма? Ұйлықты үйсін қойдай ақыл таппай, біту ме, шабысу ма, шешіп айтпай. Бола ма ел жапсары жауласпауға, алдынан қара шаштың ашу қайтпай. Ашуы тарқай мекен қылыш тартпай, қылмысты тентегінің мойнын шаппай. Егер де тентек ұстап берілмесе, зеңбірек тұра ала ма, күрс-күрс атпай. Бидатқа жақсылары келді ақылға. Әлімқұл, жұрт айтып тұр, міне тыңда, мойынды сұнған қылыш кесер ме екен, қалмасын қамырығы хан артында. Тауғылап түсті салмақ Әлімқұлға, келтірді кеп талқысы жан алқымға, тентекті бермей тыныш таппаймыз деп байласты соған сөзді ең ақырда. Күн өрлеп тауға мініп сәске болды. Жалақтап жауды қайда дескен қолды, байқасаң жау жарағы зеңбірегі, қыз маңы бір ауыр қол әскер болды. Естіп шорт қайырған сертін соңғы, дулат тез тентегімен келмек болды. Айдаһар қыз айбары құтын алып, торғайдай тығылып тұр күйші сорлы. Қан қалмай құп-қу болып жүрегінде, абайлап қыз мінезін бірден бірге, өзінің сұмдығына ішін тартып, қалтырап, қырау тұрып жүрегіне, білмейді жыларын да күлерін де, еліне кетерін де жүрерін де, көрінеді Әзірейілдей қыздың түсі, қараса қара шаштың іреңіне. Қыз емес, мынау тұрған қорқау сырттан, құтылар күн бар ма екен бұл қырсықтан, осыны оятуға оқталдым-ау, албытқан жындымын ба, жүрек жұтқан. Қыз емес, мұз ғой түсі қырауытқан, қай жері қызықтырып бой жылытқан, азғырған ақымақ қып сайтан екен, сандалтып сары ауру, күй ғой құртқан. Не жаза жазым болсам көрер едім, қырғиға қиқаңы не бөдененің, дәмесін домбыраның тіл сөйлесе, мен дағы осы үйсіндей өлер ме едім? Мен сорлы қай жерімнен дәмелендім, құмартып күндіз түні әурелендім, ажалым айдаһарға айдапты ғой. А, Құдай, тәубе, тәубе, тәубе дедім. Кәрлі қыз елді бүріп, шырғы еріп, үйсінге дулатпенен салды бүлік, не болып не қойғанын сырттан сұрап, ордада Кенехан да отыр біліп. Оны да өртеп отыр мына қылық, қарадан хан мойнына түскен құрық, үйсіндер өз ісіне билік айтар, деп ішке Кене осыны отыр түйіп. Бөрі отыр бөлтірікке бері бұрық, алар деп өз абыройын өз ақ жығып, Балқаштың тұңғиығы толқын бермей, тымырсып, терең жатыр іштен тұнып. Жанжалды үй арасы ұсақ сынып, арыстан отыр барлап, тісі ақсиып. Дүм қылып ханның сыртын дулаттарға, төбеде тұр әнекей, қыз қақшиып. Аққырау салбыратып қырды басқан, көк тұман қопарылды желтең ашқан, тымырсық бір сараяз іштен тынды, томсарып мынау қыздай зәрін шашқан, тұмандай қопарылып желден қашқан, Жөңкіліп Дулат келді жаны сасқан, төбеде тұрған қолға тартты Дулат, қоянын алдына сап қақпан басқан. Мынау көп салбыраған үйсін Дулат, келеді қызға таман улап-шулап, алдыңда қызға ұсынған құрманы бар, тез қатар тасталатын қылыш турап. Аластап, күйелеген бетін майлап, мойнына масқаралап құрым байлап, ұсынып ақ мойынын шешіндіріп, жетелеп, біреу атпен, біреу айдап. Бетіне Әлімқұлдың жан келеме, жалғыз-ақ кезігіп тұр хан кенеге, сөйтсе де 9 түрлі толғауда тұр, көңілін айдағандай әлденеге. Бұл дағы теріс азу көкжал неме, бақылап не қылар деп батыр кене, аңыранып белі кеткен жолбарыстай Әлімқұл ауылымен тұр төбеде. Әлімқұл екі көзден жосып жасы, кісесі мойнында қалт-қалт басы, тұлданып бір қуарып, бір қызарып, кененің ішке сыймай мұнарасы. Мұның да сапақ бірден бір баласы, Әлімқұл өз елінде ел ағасы. Жалғызың қыз қылышы қиғалы тұр, кетіп тұр кісіліктен ердің басы. Дедектеп келе жатыр сорлы сапақ, азамат әлде айыпты, әлде нақақ, қыл шылбыр мойнында қылқындырып, өзі жоқ көлеңкесі қақақ-қақақ. Күнәлі, қанды мойын деген лақап, дедектеп қыз құрманы келді тақап, жігіттің бұл да бұлаң бір балғыны, көрінді жауқазындай еті де аппақ. Сол кезде ханышаның дауысы сарт, жетеле жексұрынды алдыма тарт, дегенде қыз құсынды қанды мойын, алдаспан қыз қолында еткенде жарқ, көздері көрген көптің еткенде жалт, қан басты жерді көкті қып-қызыл нарт, көк құлап, жер жарылып, тасыды қан, Алла деп көзін жұмды Әлімқұл қарт. Бұрыннан етіп тұрған күйші қалт-қалт, мұның да көзіндегі нажағай жарқ, еткенде қыздың тартқан ашу күйін, домбыра күй үзілді, кеткендей шарт. Көздегі от қыз қолындағы алдаспандай, жарқ етіп өз мойнынан қан шашқандай, жай түсіп жүрегіне көз от болды, астында алдаспанның алжасқандай. Ол көрді кеткен көкке шапшып қанды, қанды бас қылыш қаққан домаланды, жоқ қылды қылышымен бірақ шауып, Әзірейіл ақ бозатты алдаспанды. Түйіліп қолы үйіріп берген табақ, алдаспан қыл мойынға тиді тақап, наркескен қылыш болмай ақыл болып, ұстатсын ашуменен қалды шабақ. Боласың бұл мойынды қалай шаппақ, шапқанда не бітірдің ашу сақтап, ашуды жағасынан ақыл алды, жындашу қалды әлсіреп қалбалақтап. Арс етіп сырт айналды ашу шорқақ, жалт етіп шықты бұққан мейірім қорқақ, мұның не деп мейірім жел боп соқты, тұмандай бара жатты ашу тарқап. Жіберді ашу дақыл шайқап-шайқап, монтаңдап ашу жасып берді тайқақ, құрыш қол қылыш алған мақпал болып, алдаспан шыға берді қайта тайқап. Бауырынан наркескеннің мойнын тақап, шабылмай қыз алдынан өтті сапақ, жалт етіп нұрлы дүние жап-жарық боп, ақ сарбас деді Әлімқұл тұрған байқап. Ашылды аспаннан от еткен жарқ-жарқ, басылды тасқан өзен еткен бұрқ-сарқ, па шіркін хандығыңа алдияр деп, майталман бағанағы күлді қарқ-қарқ. Ақбозат жалт-жалт басып келді көпке, ханыша тұрды сөйлеп би мен бекке, баласы ұлы жүздің ыразымын, түспедің бірің ара бұл тентекке. Сәлем айт Әлімқұлдай датқа бекке, болмаған арашашы мұндай итке, әруағы Абылайдың болды разы, Әлімқұл өзі қылған бұл билікке. Білемін әруағымды сыйлағанын, ауылын Кенеханның қимағанын, тындырған Әлімқұлға болдым разы, от жақпай арасына хан қараның. Алып қайт, міне берген ит құрманың, кебіңе қидым Дулат иттің қанын, қайтейін қылышымды қандап соған, алдыма келтіргенім ит қылғаным. Дегенде алдиярлап, я тақсырлап, құрақтай жел жапырған ығып шулап, көп жаса, тағыңда қар деп қария, батаға қол көтерді үйсін Дулат. Шешіліп Әлімқұл да сөзге құлап, тоғыз ғып түйе бастап айып құрап, байланды ханышаның отауына бәйгеден кеше келген қара сұрат. Қылыштар қынға кірді еткен жалақ, ілінді керегеге сірі садақ, аулынан Әлімқұлдың бетін бұрды, зеңбірек үңірейіп тұрған қарап. Тұғырға қонды қайта қанды балақ, сапаққа жаңа кірді жан домалап, енеден екі тудың сапағым деп, Мәз болып үйсін дулат кетті тарап. Көлеңке шықты асқарға шұбар тауға, жылқыдай жатты жусап тұман тауда, ақ бозат белдеудегі күн таласып, шыралжын шырт-шырт етіп жанды тауда. Жамылған жанат ішек қыз отауда, жұп-жуас ілініп тұр алдаспанда, жалыны жанботымның лаулау жанып, маужырап үйдің ішін нұр басқанда. Қыздырған жадыратып оттың өті, албырап алмадай боп қыздың беті, «Ей, күйшім, домбыраңды ал» деген кезде күйлердің ағытылар келдіреті. Қаққан қол домбыраға жып-жып етті, құлдырап күймен бірге өзі кетті. Енеден екі туған жазған күйші еңіретіп естілмеген күйге шертті. Зарлатты, сарындатты, безілдетті, қол ойнап мұнарланып көзі кетті. Бұлқынып бүтін дене биге түсіп, құлдырап күймен бірге өзі кетті. Күңіренген қорам жанды аңыратты, жалғызым, жалғызым деп жылап жатты. Боздады бозінгені бота жоқтап, маңыратты, қой қозыны жамыратты. Күркіреп көктен нөсер сорғалатты, қыраннан қашқан құсты қорғалатты. Тартқанда Абылайдың жау жорығын, қалың қол қаптап қойды ордаға атты. Саймақтың сары өзенін сыңқылдатты, жорғаның шаңын көкке бұрқылдатты. Алдына ақ көбектің байлап кеткен, жылатып қыз жігітті қаңқылдатты. Жылқыға жау қаптады, найза қақты, қойлар да дүр-дүр үрікті, қасқыр шапты. Той бастап қыз ұзатып жар-жар айтып, дүрілдеп ұлы дүбір көкпар тартты. Айнала қалғып мүлгіп күйге батты, нәзік күй еркелетіп тербеп жатты. Бірде мұз, бірде жалын, бірде жылы, домбыра тәтті-тәтті әңгіме айтты. Міне бұл асан қайғы түйе мінген, қобызап қоныс іздеп күңіренген, мынасы шанышқан жау шабылған ел, салынып ат артына қыз күрсінген. Дейді екен мына күйді арша мерген, кетпеген нұсқаған аң арша көрген, құмартып құмды кезген аң жолықпай, кезекен көзі тұнып аңсап өлген, алдында құла шағыл қасын керген, ойнаған бір мақлұқтың басын көрген, мерген көз мұнарланып аң ербеңдеп, қалды әне бетіне алып басып мерген. Түскенде жерік мерген шыңғұмарға, есалаң өзі болмай жан тұрар ма? Көзге атқан құралайды даңғылынан, ұшқан құс жүгірген аң құтылар ма? Әнекей мерген ұшты атқан аңға, топырлап топырақ боп жатқан аңға, өзіне оқ тигендей сандалып тұр, үстінде жалғызының батқан қанға. Оқ тиіп, жатыр жайрап жалғыз ұлы, өзіне ұғындырсын не деп мұны, аңғалжан аң деп атып өз баласын, өкіріп жылап жатыр мерген құры. Күйініп кең-кең жылап адам үні, үздігіп тілдескендей күй мазмұны, осындай айдалада күй болады деп, домбыра баяндайды міне осыны. Үйіне сүйретіліп келген мерген, үні жоқ, сөз айтуға тіл күрмелген. Жалғыз-ақ жәрдемшіні домбыра ғып, көңілінің күйін күй ғып шерте берген, домбыра болған жайды сөйлеп берген. Құмартты құмды кезді аң көрінген, аңдатты атып салған ұлын көрген, құшақтап ұлды құмды күңіренген, домбыра зарлап сарнап күңіренген, тыңдаған күйді шеше еңіреген, тілі жоқ домбыраның үні жылап, айрылдық жалғызым деп еңірей берген. Жылаған, жалғызымдап зарын шыққан, шешесі болған жайдың бәрін тұққан, домбыра өлімдінмен естіргенде, зарлана аңыраған, күйді ұжытқан. Аңғалдық, аңға құмар қапылықтан, оңай ма өз баласын атып жыққан, көрісіп домбырамен әке шеше, дауысы жылай-жылай босқарлыққан. Тартқанда осы күйді аңыратты, мұңдайдап қыз көңіліне жамыратты, күйік күй қыздың жанын тәтті қинап, жастықта тыңдай-тыңдай жылап жатты. Көкке күй өрт жалындай шалқып жатты, көк тасы Самарқанның балқып жатты, көк дауыл айдын көлді көкке шашып, оқ деген аққу құсты қаңқылдатты. Ескек күй шалғын десті серпе соқты, өрт қылды қыз бойындағы аз ғана отты, толғантып 90 түрлі қыз көңілін, жүректің жазы шығып жаңбыр төкті. Түрлі күй жаңа қылды сылқылдаған, жер шалған, жорға салған, жылқы ұрлаған, төгілді 90 тарау байырғы күй, Күй қайда бір сарынмен қаңқылдаған, айықты мас домбыра былқылдаған, сауықты ауру күй ыңқылдаған, жарысты ұлы дүбір домбырада ат шауып барымта алып қиқулаған. Аңқылдап ақ көбек пен қара көбек, байланған осыларға бала көбек, сыңсыған кейде сыңқ-сыңқ қос келіншек, күрпілдеп кейде саба, кейде көнек. Осындай даңғыл күйлер алма кезек, домбыра бебеуледі тілін безеп, біресе теріс қақпай дүр-дүр етіп, біресе желмая күй желек-желек. Тартылды тәтті күйлер алуан-алуан, тәттімбет кенже қара тойтан салған, атылған аққу күйген суға кеткен, тартылды талай сарын талай арман. Маймаңдап маймыл саусақ балы тамған, тартылмай күй болмады мұнан қалған. Жамбасқа таразы үркер ауып түсіп, болыпты мезгіл міне таңға таман. Үркітіп, дүрілдетіп күй жылқыны, әндетіп жатты қырдың қыз қырқыны. Не болды, не қойғанды түгел айтып, сырласты ханышамен күй сылқылы. Қанығы ханышаға күйдің тілі, үйреткен өз тіліне күй бүлкілі. Біреудің бүгін түнде сырын сөйлеп, келтірді қыз ойына бір күлкіні. Дегенін жай осылай күйдің тілі, мерген қыз ширатып кеп ішке түйді. Келгенде осы араға бекіне алмай, саба қыз құйылғандай сылқ-сылқ күлді. Жарайды, жетер күйшім тоқтал енді. Кетіпті буған бір жын соққан пері, аспаннан арман асып кетсек керек, жабырлап жын сайтанның жүргендері. Адасқан домбыра да қайтып келді, түнеугі 90 күйді тартып берді. Алдаспан ақ сайтанды қақса керек, аңқылдап домбырада күй түзілді. Болғанда алакеуім үйдің іші, қуарып бір қызарды қыздың түсі. Атырды таңды бүгін кірпік қақпай, тебірентіп 90 түрлі күйдің күші. Пернесін қыз сөзінің түйген күйші, ер болсаң қызға тілмен сөйлей білші, күйшінің күйін жайын таразылап, салмақтап өкім қылды қыздың іші. Жарайды, болдым риза тартқан күйге, қылаңдап міне кірді сәуле үйге. Айтайын өзім шешкен түйінімді, мінекей атқан таңда тілеулі үйде. Күйшінің таласасың біреуіне, күйшіні сенен асқан білемін бе? Мен разы тілегіңе болам жомарт, айт күйшім, менен сенің тілегің не? Қызылдап қан жүгіріп реңіне, жалтақтап қарай берді қыз өңіне. Әлде шын, әлде өтірік дегендей боп, білместен жыларын да, күлерін де. Алдияр, алдыңызға тілек айтам, көңілімде қалған кір жоқ, кетті сайтан. Тілегім мың қайтара, бірақ тілек, басыма бостандық бер, елге қайтам. Қарт шешем, жүрген шығар жылап анам, қуанам, қайтарсаңыз елге барам. Рақым қыл торғайыңа торға түскен, болар ма бөтен тілек асылзадам? Кербез қыз ақылы балқаш, ашуы дүлей, жайдары жайран қақса жайнар күндей. Тілегім қайтайын деп күйші айтарын, қалып ет ханышаның өзі білмей. Қызарып қыз отырды түгін демей, не болсын, не болмасын бірі жеңбей. Отырып ойлап-ойлап болсын деді, айтуға өзге сөзді тілі келмей. Айтқанда қыз осыны күйші сандақ, көз ойнап, жарқ еткендей болды жан-жақ. Телмірген тілегіне жетті-ау бүгін, қысылып, қысы жазы жүрген зарлап. Байлаудан босатылған аттай аунап, қылмаңдап қалды күйші алдиярлап. Болды деп босатқаным әлде қалай, дел сал боп отыр әлі қыз қиялдап. Бір жола күй кеткені қызға батты, енді оған естілер ме күйлер тәтті. Таратып 90 күйді жібердің деп, бір жақтан керең бір ой күңкіл қақты. Қайрат қып хандығына ханша қайтты, жібер деп өжет ақыл билік айтты. Төпелеп өзін өзі ұрып соғып, үндемей қыз жүрегі жылап жатты. Кетті-ау деп құлағымнан күйдің сазы, ішінен құрып отыр қыз таразы. Күйінің балы да бар, зәрі де бар, кетсін деп қыз ақылы болды қазы. Жібермей қыз күйшіні бар малажы, егерде күй тарттырса қысы жазы. Өткір күй, жалынды күй жан қояр ма, түлкіге ұмтылмас па тағы тазы. Қыз дағы күй тартты ғой неше буын, сусаған тұра ала ма ішпей суын. Ханша өзіне де сене ала ма, егерде Қостамаса бұл қайтуын. Қыз ішіп елтіп қалды күйдің уын, дерттенген тыңдай-тыңдай домбыра үнін, жүзінде ұстараның жан тұрғанда, бойында сақтамақшы кім ауруын. Сөйтсе де қатты ауру Ханыша да, ол дертпен өзге кісі таныса ма, болса да қанша қатты қыз күйегі, қара мен хан сүйегі қабыса ма? Сондықтан бұл екеуі табыса ма, қарға мен қаз құшағы қабыса ма, көзіне күйік болмай күйші кетсе, онымен қыз арманын тауыса ма? Сондықтан 90 толғау ойға қалды, толғатып ішінен қыз ыңыранды, көндің де күй қазығы байлау болып, ширығып, арқандалып шырайын алды. Екі ғып хан жарлығын қайта алмады, сөйтсе де жүре бер деп айта алмады, айырылып бұл күйшіден қалу болмас дегенге қыздың іші сөз байлады. Тарта бер домбыраңды жаным күйшім, татымас бір өзіңе барлық үйсін, балбырат, әсіресе бал күйді тарт, өртеніп жүрек жанып, бауыр күйсін. Алдияр, айт күйшім, ертең елге қайтайын. Тарта бер, асықпа әлі ақын күйшім, дедім ғой тілегіңді мақұл күйшім. Қыстайсың биыл менің өз қолымда, қайтасың жаз шыққан соң ақыр күйшім. Сонымен қыз байлады, сөз үзілді, сандалды күйші шекте күй бұзылды. Қыңсылап домбырада дауыс қалмай, мыңқылдап салып кетті құр гүжілді. Байырғы тарта алмады күйші күйді, күй жоғын домбырада қыз да білді, күйшінің көңілінің бұзылғанын білді де, білдірместен бүлк-бүлк күлді. Сонымен айлар туып күндер батты, қолында Ханышаның күйші жатты, тарттырды ертеңді кеш талай күйді, күшеніп күйші сорлы күйлер тартты. Тебініп саусағымен сабаулатты, кеудесін қызға таман омыраулатты, тасыған тасты жарып бұлақтайын, сыңқылдап соныдан бір күй заулатты. Бұл күйдің өзге күйден үні бөлек, серпіні қатты екпінді серге көргек, өмірде естімеген бір күшті күй, желпінтіп жерді кетті аспанға өрлеп. Домбыра бірде күлді, бірде еңіреп, бір кезек буырқанды кегі кернеп, серпіліп тасқа соққан күшті желдей, бытырап кетіп жатты өргөңміңдеп. Баяғы 90 күйде ызың да жоқ, құмартып жындандырған қызың да жоқ, ақ көбек, асан қайғы нар идірген, ақ иық, алтай түлкі қызыл да жоқ, қылғызып қызға ұмтылған қызу да жоқ, қыз күйік күй сарынын бұзу да жоқ, қарсылап алдында отыр сұр мегежін, бетінде қара шаштың қызыл да жоқ, шөп желке, шолақ бұрым, қотыр-қотыр, қыз емес қарсы алдында албасты отыр, жыландай жиырылған кесерткі қыз, осыны байқамаған неткен соқыр, байлаған күйші көзін күйғой кәпір, байыптап жаңа-жаңа келе жатыр, отырған отау емес жын мекені, құтылар бұдан қалай күйші пақыр. Бастады жаңа сарынды осындай күй, сескеніп қыз түрінен шошыған күй, күйшінің кенін шайқап көзін ашты, жаңа жел, жаңа тасқын жосыған күй. Айықты қызға мас боп жынданған күй, босанды байлауынан шырмалған күй, сілкініп Алатауды жерді жарған, саңқылдап соқты 80 қырланған күй. Үні жоқ өтті күйдің қылған кебеп, қалды екен әлде қайда көлеңкелеп, сауығып домбыра да сала берді, ауырған бұдан гөрі сәл ертерек. Кетіпті буған жыны бойдан сергеп, бар шығар осыған бір күшті себеп, шертіліп шынайы күй серпілгенде, бұлдыр күй бұлттай тарқап кетсе керек. Домбыра бебеулетті, безілдетті, кернетіп кең даланы кезіп кетті. Біресе қашағанды қырда қуып, ән шырқап қоңыр түнде қой күзетті. Әнекей қасқыр шапты, дүр-дүр етті, қорадан қойды қырға қуып кетті. Мінекей шыңыраудан қауға тартып, боранда жылқы шошып дір-дір етті. Дерт алды бір сорлыны жетті сүзек, сандалды сары ауру бақсын іздеп, қалды әне қаралашық қар астында ақ сүйек жұттар жеді жүздеп-жүздеп. Жылады жетім жесір таппай қорек, көре алмай жоқ жітектер бардан көмек, етікші, ерші, жалшы, жетім күйші, қысқа жіп күрмеу болмай жүр тентіреп. Домбыра түйе болып отыр боздап, сорлының мұңын салып күйін қозғап, жіберді-ау улап-шулап міне бір күй, жамырап қозыдайын қойдай қоздап, өртенді әне бір үй отқа маздап, шулады бала шаға кете жаздап, Осындай талай үнді төңкерілтіп, күйшінің өз күйіне ауысты аздап. Домбыра әлдене деп зарлағандай, айдаһар алдында қыз арбағандай, есіне елі түсіп еңірейді күй, шешесі ханшаны қарғағандай, анасы құшақ жайып қол созғандай, тұрғандай байлауды өзі тап қозғалмай, мойнына қыз бұғауы мықтап түскен, тек қана ашу қайнап кек қозғандай. Қыз емес, жалмауыз-ау аузы қалай, кісі емес айдаһар ма даусы қалай, алдаспан анау қанжар еркін болсам, бұл қызды сүймес едім бауыздамай, қаншер, қанша емес жауыз торай, қожыр ғып жаратыпты қауыздамай, домбыра бостандықтың ырғағын тар. А, Құдай, жеткіз соған ауызға май, апырмай, бұдан қалай кетсем екен, елме қалай аман жетсем екен, бір көріп шешем жүзін көріскен соң, жетсөлім өкінбестен өтсем екен, адамның азат басы дәулет екен, өзінде ердің еркі сәулет екен. Қақпанын хан кененің келіп бастым, құрылған маған арнап нәубет екен, баласы Абылайдың кенем екен, сорма Құдай айдап келген екен, нашардың қанын сорып жанын жеген, хан емес, қара қабан деген екен. Апырмау, елге осылар төрем екен, төрелік елге дұрыс берем екен, қой болдым қорасына келіп сіңген, қол болып осыларға өлем бекен, бұлардың жүрген жері бүлік екен, қан сорғыш қаралардың сүлігі екен, жалынсам алдиярлап аяғына, қара шаш қара тастай жібір ме екен, қойнын қанышаның ашсам бекен, қанжарды жүрегіне шаншсам бекен, осының қорлығына байланғанша, аң болып Алатауға қашсам бекен. Осындай сарындармен күй кіжінді, кіжінген күйдің тілін қызды ұғынды, ысқырған домбырада жылан күйден, сұп-суық қыз жүрекке мұз құйылды. Бұрынғы сылқылдақ күй тәтті тілді, айналды ашу шеккен күй кезілді, от сөнді, қыз бойынан қызу кетіп, тырс етіп махаббаттың жібі үзілді. Билеген бұрынғы күй ыңғайына, нәзік қыз кете барып өз жайына, орнына отырды оның ашулаю, тараған домбырадан у бойына. Құйылып жатыр ашу қыз жанына, у ішіп қыз өзінің қиялында, алдымда жігіт емес жылан отыр, саусағы жез тырнақтың тұяғы ма, күй емес домбырасы ысқырады, шағуға әлдегімді ышқынады, жеркеніш міне біреу неткен күй еді, айнытты жүрегімді құстырады. Дегендей мұрнын ханша тыжырады, домбыра онан арман қызынады, тар тәрі тақылдатпай деп ханыша, қабағын шытып өңі бұзылады. Сонымен тоқтатады домбыраны, күйші де әбден шаршап болдырады. Ханыша жерді шұқып отырғанда, ерленіп күйші қыздан сөз сұрады. Алдияр, не айтасың? Тілегімді беріңіз. Таң атсын. Таң атты. Жусауынан ауыл өрді. Жамылып қырау іші қыр көрінді. Отауда баялыштың оты жайнап, үй іші қыз бетіне бір нұр берді. Жеңілді қыз жүрегі, ақыл жеңді. Қызарды қыздың беті тағы өзгерді. Тастама домбыраңды, күйді ұмытпа, тарта жүр сонау тартқан сергелдеңді. Бұзғандай өзен тасып жатқан мұзды, жұмсартты тағы мейірім қатты қызды. Ханыша өз қолымен құйып беріп, сапырып сары майға құрт ішкізді. Астына сапақ сұрдай ат мінгізді, қош айтып ықыласпен ой білгізді. Беліне домбырасын қыстырып ап, үф деп ел қайдалап күйші сызды. Артына бір қайырылып қарап еді, көрінбей хан ауылы қала берді. Ашылып айналада қара тұман, нұрланып дүние кеңіп сала берді. Сонымен хан ауылынан күйші кетті, тартатын 90 күйді үйсін кетті. Ауылынан Кене ханның ұзағанда, сапақ сұр сардалада дүрсілдетті. Күйшімен 90 тарау күй де кетті, сары үйсін сапақ сұрмен үйге жетті. Келген соң аман есен ауылына, арманды азат дейтін бір күй шертті.